алып Ашим Секалиевтің варианты баспаланған. Ең бас деп ол текстті әлім 1991 жылда Махачкалада Ноғай Ордадың Едіге эпостың 600 еллығына деп кітап етіп баспалап шығарды. Соң 1994 жылда Ашим Секалиев Ноғай бәтірлік эпосы деген ілмі монографиясын шығарып, сонда оқ эпостың терен ілмілік терегеуін берді. Ене сол текстті академик Жырмунский өзінің тюркский героический эпос деген ілмілік кітабінде Ноғай арасында yazылып алынған текстлердің ең де толысы деп белгілеген. Бұлар Ашим Секалиевтің латин әріплеріне аударылған текстлері. 2012 жылда инглиз тіліне профессор Дэвид Хант көшірген болып, Лондонда Ашим Секалиевтің Едіге йыры баспаланды. Ногайский героический эпос Ашим Секалиев написал в 70-х годах. Но защитить ее он как диссертацию не смог. Потому что, войдя в науку в 70-е годы, Ашим Секалиев очень смело заявил в тюркологии советской, что ногайцы являются, значит, непосредственными, значит, наследниками памятников эпохи Ногайской Орды. И что эти памятники описывают непосредственно страницы из жизни ногайцев. И у него были уже выступления на всесоюзных конференциях в Ташкенте, в Казахстане, в Москве. Значит, и он, значит, встретил большое сопротивление от тюркологов братских народов. И ему наши братские народы в лице таких известных тюркологов заявили Ашиму Секалиеву, что он в своей работе должен убрать слово «ногайский» и указать, что исторические дистаны Эдге, Ноғайдың Қырықбатыры, Айсылдың Аруамет, Шораватыр и другие являются общетюркскими. Иначе он не пройдет защиту. Любой спецсовет в центре, значит, тюркологических центров, которых членами являлись татары, узбеки, казахи, проголосуют против. Рецензенты, черную рецензию он тоже не пройдет. И вот эта книга Ашима Секалиева вышла только в 90-х годах. Ашим Секалиев не пошел на подлог. Он ради диплома не поступился принципами, а наоборот мужественно отстаивал: это принадлежит ногайцам, это все ногайское. И защитил он диссертацию лишь в начале 2000-х годов, когда уже распался СССР, когда давление со стороны тюркологов, братских народов Российской Федерации ослабло, и появилось много спецсоветов для альтернативы, можно было защититься. Ашим Секалиев пен Рамазан Керейтов, олар ноғайлар айтқандай ер мен көктің арасында тоқтамағанай ноғай ауылларға барып, ноғайлармен көрісіп, Россиядан тыс қыраларда еректе яшаған ноғайлармен көріспеге сүйіп, сол біздің ата-бабаларымыздан қалған ноғайдың байлығын егіп, ноғайдың байлығын сыйлап, сыйлатып білген адамлар, білген әлімлер. Олар yazған, олар еткен іслер өмірлік қой. Доктор, профессор Халил Халилов былай айтты. Вы приехали сюда, чтобы показать, что именно вы великий человек. Почему мы стесняемся говорить о том, что какой он на самом деле? Начинаем после смерти говорить он, какой был великий, какой был талант и так далее. При жизни надо говорить. Я при жизни говорю вам.
Вы по-настоящему большой ученый. Вы по-настоящему великий ученый. У вас соединилось 3 черты ученого. Собирателя. И все, много собирателей было. Они вошли в историю. Издателя. Много издателей было. Они вошли в историю. Исследователя. Много исследователей было. Они вошли в историю. Вы в одном лице соединяете стольких ученых. Честь и слава вам. Низкий поклон вам за вашу работу, за вашу способность, за ваш талант. Говорят, человечество, каждый народ в своей истории выдвигает героические личности. В каждую эпоху. Я считаю, в нашу эпоху героической личностью является Ашим. Для ногайского, для дагестанского, для северокавказского фольклора. Это героические личности. Язуу болмаған яз тілдер деп айтып болмаймыз. Сол сұрауды шешуде біз айтпай озбаға болмаймыз. Ашим Секалиевтің қосымы бек юкон. Ол бірінші болып сол жауапты тапты. Оны өзінің табынышларымен беркітті. Бек юкон халқымыздың сол россиялық юкон әлі халқлар ара конгресслерде сол затты білдірді. Икон ілміге оның табынышлары, оның ілмі құлықлары сол затты ашықлады, беркітті. Оға бек разымыз, бек икон іс үргістетан еді. Көп затлар әлбетті айтпаға бар.